Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ньюбрайн Анас. Достар, бүгін біз контейнер ашатын боламыз және менің қасымда подписчигім бар. Иә, видеоға түсемін деген соң бұны ертіп алдым қасыма. Достар, міне, дәл қасымда тұр Ерсін Ероха деген. В общем, видеоны до конца көріңіздер, лайктарыңызды басуды ұмытпаңыздар. Біз қазір контейнерге барған соң жалғастыратын боламыз. Ал ендеше, давайте. И, достар, міне, біз контейнерге де келдік. Қазір контейнерге қазір неше минут қалды? Бір-ақ минут қалыпты. Енді қазір соның шыққанын күтеміз. Жартысы Дубай бұл жерде. Менің қолымда 12 миллион бар. Мынау, мә, достар, кілең Дубай шығып кетті, короче. Мынау қанша? 2 миллион. Мынау 2 миллион тоже. Мынау да 2 миллион, достар. Ё-моё, барлығы, в общем, 2 миллион. Мен 2 миллиондікі ашпаймын, себебі мана кеше минус болған, короче, 5 миллиондай содан. Біреуін ашып көрейік, давай, достар. Может, окуп болып қалар. Давай, қойдық. Ал мә, гтр түссе де, прикинь. Қапталымызда да біреу ашып жатыр. Не түсетінін қарайық. И, ойбой, мынаған минус. Мә, опасный, достар. Қапталында тұрған адамға минус түсті, короче. Е, окуп болып кетсе, енді жақсы болар еді. Давай. И, ой, достар, айттым мен, минус болады дедім. Ё-моё, минус, короче, 1 200 000 минус болып кеттік уже. Базар жоқ. Алып алды ана ешек. 1 100 000-ге көтеріліп кетсе, алмаймын мен оны. 2 миллион тыста ашпаймын мен никак енді. Білмеймін енді, ашамын ба оны, достар. О, мынаны ашты. Көбісі Дубай, достар. Ол Дубайды ашатын адамдар вообще жоқ бұл жерде. Көбісі мынандай 2 миллион мен жаңа 900 күні табысады. Тартып алды, короче, 1 100 000-ге алып алды таста. Мынаны ашып жатыр. О, китай шықты. Бұл да 2 миллион, короче. Ашпаймыз, достар, бұны да. Қазір мына жақты күтейік енді. Мынада не түсетінін қарайық. Бұл да тоже минус, достар. Окуп или не түсті екен, достар? Міне, жаңа біздің подписчигіміз жүр. И, достар, семья кірем дегендер болса, біздің, короче, база Южныйға ауысты. Келесі видеода базаны көрсететін боламын. Семьяға кіргілеріңіз келіп жатса, сол жерге келетін боласыздар, короче. О, 900 резко қойып тастаймыз. Став депр болды, достар. Біз қойып алдық. Енді алып алмаса, Ағнет алмайды негізінде, походу, иә. Или, о, достар, алмады. Енді окуп болып кетсе бұл контейнер. Аним ал, давай. 900-дікі нормально, достар. 90 000 минус. 99 999 мың минус, короче. И мына жақты қарайық. Не зат бар бұл жақта? Жоқ, әлі Россия бәрі, достар. Енді мына жерді күтеміз қазір. О, бұл жерден де Дубай шықты. Мә, достар, тек екі ақ орын қалды. Екі орын бізге аштырмайды, походу, или аштыра ма? Достар, мен видеоны сәл осы жерден тоқтата тұрайын, себебі қазір көп контейнер жоқ. Контейнер ашатын кезінде, в общем, жалғастырамын. И, достар, осыған қояйық енді. Осыған қойдым. Ал достар, қазір не түсетін көрейік. Негізі Германиядан, в общем, транспорт окуп болу керек. Көреміз енді. Ақылы мақылы ГТР выпадай дейсіз. Анимация 55. Қолымыз созып тұрайық. Давай. Давай, давай. 4 секунд қалды. Давай. О, достар. Бұл окуп 2 миллион 700-дің мотосы, короче. Германия окуп болады деп айттым ғой мен, типа. Давай енді мына жаққа барып көреміз. Жаңа, в общем, бір адам ашып жатқан болатын Дубай, міне. Ашып тастапты осы жерлерді. Бірақ орнынан қайта Дубай шығып жатыр. Не түседі екен, давай. А, не түседі екен, не шығады екен деген ғой, достар. Давай, давай. О, 299 қойып кетеміз резко. Достар, негізі осы 200-дің, короче, контейнерінен окуп болады көп. Алдында көргем, короче, біреулерге Камри түсіп жатыр. Мен Камриді өзім сенбедім, бірақ. Камри мысалы 2 миллион 100, 2 миллион 100 тұрады бағасы. Сол 200-дікінен түседі, короче. Иә, сендер бір ашып жіберіп, түспей қалып, менен көріп жүрмең, ол бір попыткамен түсіп кетпеуі де мүмкін. Иә, в общем, сондай Камриге дейінгі машиналар түседі екен бағасы. Ең көбі Камри, походу. Мынада әлі тұр, давай мына жаққа барайық. Давай, давай. Не шығады екен, достар, қазір? Әлі шықпай жатыр. Жүзімдікі. Ой, достар, мына Россия бәле болды уже, Россия дежді. Толып сол шығып отыр тек қана. Давай. Достар, мынаған Приора түсіпті. Приора, достар. Бұл 270 мың тұрады, в общем. Давай, давай, тез шық. Қазір шығады, давай. Не болып кетті мынау? О, 2 миллион. Германия қойып көрейін енді Германияға. Бере қойса енді, достар, осы жерде не түсетін көрейік, давай. Ахалай, махалай, ГТР, выпадай дегенде бір ГТР түсіп кетпейді ғой. Короче, достар, ол 2 миллионның контейнеріне ең көбі қандай машина түседі десеңіздер, BMW X6 и одан кейін ГТР и Audi A4 и пикап бар бір үлкенде, оның атын білмеймін. Audi A4 дегенде A4 емес ол. S4 па, короче, сондай, мен нақты білмеймін атын. В общем, 6 миллиондай тұрады. И Акула, Кадиллак сондайлар түседі, короче. Давай. 2 миллион 100 қойдым, достар. Китай бірақ опасный, достар. Китай көп окуп бола бермейді. Енді давай. Ашылды и ой, Mazda, Mazda RX-7, короче. Это минус. Это уже минус. Достар, контейнер бітті. Мына жерді ашыпты, не түсті екен оған. Достар, осымен онда видеомыз аяқталды. Видео ұнады деген ойдамын. Видео ұнаса лайктарыңызды басып, арнаға жазыла кетіңіздер. Мен 2 миллион минустамын. Ну, болады, достар, сіздермен болған қарапайым бал арнасы. Амандықта жүздескенше, келесі кездескенше, давайте, достар.